мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев батыс қазақстан облысына жұмыс сапармен барды сапар аясында президент өңірдің қарғын су басқан аумақтарын түк шақпен аралап көрді қазір алты аудан мен орал қаласын қызыл су басып 500-ден астам үймен мен ден астам саяжайға су кірген су тасқынына қарсы шараларға 2000-ға жуық адам 300-ден астам техника жүз мотопомпа мен бір тікұшақ жұмылдырылды әрі құтқару алматы және маңғыстау облыстарының құтқарушылары атсалысып жатыр тасқынға байланысты мыңдай адам қа қауіпсіз жерге көшірілген облыста олар үшін 17 жеті эвакуациялық пункт бар бірақ аймақта тасқының екінші кезеңі басталады дейді мамандар қазір соған қарсы ауқымды жұмыс жүріп жатыр мемлекет басшысы сапар аясында эвакуацияланған тұрғындармен кездесіп төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штаптың отырысында өткізеді деп жоспарланған